күні кеше кешкісін Қонаев Гүлзарының бойындағы үй ауласынан көлік ұрланады. Оқиға 102 сым тетігіне тіркелісімен іздеу шарасы қолға алынды. Жол-патрульдік полициясы полкының қызметкерлері Қапал Батыр көшесінің бойында ұрланған автокөліктің соңына түседі. Күдіктілер Нұрлыбаев көшесіне дейін қашып келіп, болмаған соң автокөлікті тастай салып қаша жөнелген. Қонаев көшесі 42-ші үйдің алдынан Гольф 2 автокөлігі ұрланды деген хабарлама түскен еді. Шұғыл іздестіру барысында Гольф автокөлігі табылып отыр. Қазіргі таңда бұны ұрлаған адамдарды қазір іздеу шаралар жүргізілуде. Шымкент қалалық ішкі істер басқармасының ұйымдастыруымен жүргізілген рейдтік іс-шара барысында Нива автокөлігі тоқтатылды. Көліктің құжаттары дұрыс болғанмен жолаушы шетел азаматы. Оның құжаттарын тексере келе тіркелу мерзімі дұрыс болмай шығады. Тексеріңіз, пожалуйста. Созақ отандық ішкі істер бөліміндегі бейнебақылау орталығының көмегімен жол ережесін бұзған жүргізушілерді анықтау жеңілдетілді. Мәселен, мына Мерседес автокөлігі тыйым салынған көше бойына көлігін қойып кеткен. Бейнебақылау орталығына тіркелген факты бойынша жүргізушіге қатысты әкімшілік бұзушылық хаттама толтырылатын болды.